Қазақстан Республикасы бойынша балық шаруашылығы су айдынында таза су айдары табиғат қорғау акциясы өткізу бекітілген болатын. Аталған акция балық аулау жерлерінен су айдындарын тазарту және жағалау аумақтарын жинау, сондай-ақ балық ресурстарын сақтау және балықтардың уылдырық шашуы үшін қолайлы жағдай жасау мақсатында өткізілуде. Атап айтсақ, Шу ауданы бойынша 5 су қоймалар бар. Олардың ішіндегі ауқымды су қоймасы республикалық мәндегі тас өткел су қоймасы. Шу Талас облысаралық бассейндік балық шаруашылық инспекциясы және балық ФС Шу қоғамдық бірлестігі арасында өзара екі жақты ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылған болатын. Осыған орай бүгін аталған меморандум аясында Шу аудандығы тас өткел су қоймасының жағалауында балық ФС Шу қоғамдық бірлестігінің ұйымдастыруымен тазалық жұмыстары жүргізілді. Іс-шараға Қырғыз Республикасының 15-ке тарта кәсіпқой балықшылары мен сауда сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің Қосқұдық орман шаруашылығы, Шу ауданы жастар орталығы, сондай-ақ Шу, Мерке аудандары жиналған 200-ге тарта еріктілер мен кәсіпқой балықшылар белсене қатысып, жағалаудың алдағы балық аулау науқанына дайындық жұмыстарына өз үлестерін қосты. Біз тасөткел су қоймасында Қытай торларын, браконьерлік Қытай торларын тазалауға келдік. Бүгін сондай іс-шара жүріп жатыр. Қалып кеткен Қытай торларын, ауларын тазалап, көлдің жағасын, жағалауындағы мусорларды барлығын тазалап, тазалау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Балық шаруашылығы, орман шаруашылығы бәрі бірге, жұмыстары бәрі бір ғой. Бірге жұмыс жасап жатыр. Шараға бір КамАЗ, бір қалақты трактор, 10 моторлық қайықтар жұмылдырылды. Нәтижесінде 20 тоннаға жуық жағалаудағы қоқыс қалдықтары мен су астында қалған 5-8 шақырымға жуық браконьерлік торлардан тазартылды. Бұл атаулы шараға үлес қосқан сауда сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мен Қызылша жауапкершілігі шектеулі серіктестігі, Шу ауданы төтенше жағдайлар бөлімшесі және Қосқұдық орман шаруашылығы балық ФС Шу қоғамдық бірлестігінің алғыс хаттарымен марапатталды. Аудандағы балық ФС Шу қоғамдық бірлестігінің жетекшісі Чикай Жумахан Төлеуұлының ұйымдастыруымен таза су айдындары акциясы аясында тас өткел су қоймасының жағалауын тазалау жұмыстары жүргізілуде. Осы орайда бізде аудан жастары қалыс қалмай осы игі шараға өзіміз атсалысып, өз үлесімізді қосып жатырмыз. Бұл шара енді алдағы уақытта да өз жалғасын табады деген үміттеміз. Сондай-ақ көпшілікке түсіндіру мақсатында үгіт-насихат жұмыстары да жүргізіліп, мақалалар жарияланды. Айылым Шасилова, Калинес, Пай, 77 Ньюс.